Ekenin yerlerin terbiyeleyen ustaz. Bu yerde kürös degen atmen bolgan jok. Men osu küröstü bastadım. Ejeptör eңбек сіңіріп, өзіміздің жақсы жігіттерді жинап, соларды тәрбиеледім. Балаларымыз Қазақстанда чемпион болды. Сынақтарды сабырмен жеңген азамат. Өзім ойша емес, бірақ ата бізде сабырлы. Атаның сабырлығы шығар сол. Бізде сондай қаттырыс керіс болып тұрған жоқ. Үндемеген үйдей пәліпі құтылады елай. Вот сондай методика біздікі. 70 жастан асса да, жауырына жерге тимеген спортшының өнегелі өмірі. Балалармен жұмыс істегеннен кейін өзіңді бала сияқты болуға тырысасың. Сонда мен тексереді. А сіз өзіңіз жасай аласыз ба деп. Сосын мен бүйтіп көрсегенде, о, деп қалам. Балалардың сенімділігін артады содан кейін, егер өзің сондай адам болып тұрсаң. Еремен өңірі бізге өте қасиетті ақындар, жыраулар, батырлар өлген жерлер деп есептейміз. Қанжығалылар осы Еременге Бөгенбай батыр бастап сұрдан 285 жыл болды Еременге қоныстанғанына. Бұл жердің оның әсемдігі, көркемдігін өзі бұлай қарап шықсаңыздар өте танисыздар. Тауы да бар, ағашы да бар. Өзен көліміз де әжептәуір көп бізде. Ол көлімізде балықтар, балықтардың неше түрлері, аңдарымыз, арқар, киік, түлкі, қасқыр, бүркіт, сондай нелеге байымыз, сондай өте қасиетті өлке деп есептеймін өзім. Осы жерде туғанмын. Біз интернатта оқыдық қой, жаңа 7-5 кластамыз. Сонда бізде анандай койканы жинап тұтаймыз. 6 комната болды ғой, деймін, сол бір комната 12 баладан тұрамыз. Содан ана үлкендер кетіп қалады ғой, 13-11 кластың бар. Содан біз комната болып, бір комната жинап тұтаймыз да матрасты төсеп күресеміз. Сол неден басталды интернеттен күресу деген. Сосын өзім көбінесе акробатиканы өте жақсы көріп кеттім сол жасымнан. Ана мектептен келе жатқанда ана жолдасыма енді беріп қоямын сөмкемді шпагат. Сол қолыммен жүруді әжептәуір өнер қылдым сол кезде. Шпагат жасаймын, тағы да неше түрлі нелер жасап үйрендім мен. Сондай йогтардың упражнениялары. Сосын полностью әскерге барған түгелмен ана күреспен заниматься етін сол кезде. Сол оқу жүргенде біздің сол интернатта бір Москвадан бір тяжелый атлет келді. Типа как практикаға жіберді ме, соны көргеннен кейін менің ойым әрмен қарай осы спортқа деген нем әрмен қарай ашылып, сол осы физкультурный институт түссемді деген сол кездегі арманым болды. Сол арманым орындалып, міне іші еңбек сіңірген жаттықтырушыға алдым.
служить етіп жүргенде бір офицермен күресіп аттым да енді өз бір приемді жасап жердім де енді әлгі нетіп өткен кезде әлгі менің балабай қалайын деп жатқан кезде өзім оны алдым да қайтадан балабайға тартып әлгі офицерді жеңдім сол бірінші победам сол кездегі. Bu жерде күрес деген аты мен болған жоқ. Әлгі группа ретінде, секция ретінде ешқандай не болған жоқ. Сондықтан мен осы күресті бастадым. Енді ол кезде совет кезіндегі заңдар ғой. Ол кезде мысалы қазіргі кезде бәрі жағдай жасалған мемлекет жағынан. Қандай жаңа оборудование бар. Ол кезде ондай жоқ. Ол кезде мемлекет совет кезінде ковёрлар, БУ-ға келетін бұрынғы бұшын потребление кезінде басқа залдар. Ол кезде Ақмола облысы Целиноградтан әкелетін, өткізетін басқа залдардан әкелетін бұрынғы татамилар, бұрынғы ковёрлар әкелетін, сол ескі-ескі. Тимбірлер, тренажерный тимбірлер болады ғой, тренажерный жоқ қой. Штангалар, гантелар бәрі ескі болады. Душ ондайлар жоқ, қазір жағдай жасалған, бәрі бар жастарға. Ол маңызды емес, мысалы егер талпыныс болса ол балада вообще негізі ауылдың балалары мықты болады ғой негізі. Сол даже сол ауылдың спорт залынан да шығады, егер мақсат болса ол да шығады. Жетпіс сегізден бастап сол залды анимация етіп әжептәуір еңбек сіңіріп өзіміздің жақсы жігіттерді жинап оларды тәрбиеледім. Балаларымыз ең бірінші Ибраев Рүстем деген Қазақстанда чемпион болды. Одан мына қазіргі директор школы біздің Сәрсенбек Көтеп, о да спорт шебері. Бір группа болатын бұлар, ең алғашқы мен қарлығаштарым сондай. Өзі 65 килограмм салмақ 9-шы класстыға әжептеуір салмақ. Сол 65 килограммдық салмақ болды, бір жаңынан ауылдың қара күшінің есіне алып келді. Содан басталды 1977 жылдан. Содан да әлі осындамыз, мен осы залдың ішіндеміз. Алғашқы келген күнде бәрінен тұлатынмын. Шынында да менен салмағы, мен 65 килограмм болдым. Сонда менен де салмағы кіші балаларға ұтылып алғашқы кезде. Ну, бір жұмадан кейін қазақтың қара күші қайтып қояды. Әргілерді өзім қайрадан сүйреп шығам кілемге. Олар менен қашатын болды. Өмірлік жолымды таңдауға себеп болды ғой. Кішкентай кезімде залға келетін әкем. Ол кезде мен кішкентаймын, дом алап ойнаймыз, орысша айтқанда кувырки жасаймыз, жүгіретін, сонда үлкендер дайындайды әкем ол кезде. Сонда бірінші тренировкаларында, мысалы, кішкене қатал болады. Залда оқушылармен, спортсмендермен кішкене қатал болады, строгилап. Түсіндіріп бәрін требовательный болады. Ал енді бізге қарағанда, бізге бала кезінде уже бала кішкене жұмсақ болады да өзімізге. Үйді басқаша болады жұмсақтау, залда кішкене қатал болады иә. Сол кезде мынандай үлкен зал болған жоқ. Бір кішкентай мына қазақ мектебінде бір кішкентай спорт зал болды. Сол залдан сабақ біткеннен кейін түстен кейін нені матылар мынандай матерчик дейді ғой, соны жинап саламыз да, сосын бітіргеннен кейін жинап қоямыз бір бірінісіне салып. Кішкентай ғана бөлме, оларға ертеңінде физкультура сабағы болу керек, оны мешать етпейтін. Бастаған кезде қиын болды әрине. Осы кезде де үлкен балаларды өзіміздің елдің намысын қорғайтын, туымызды желбірететін бір азаматтар шығарсам екен деген сондай өзімде ой болды.
тренерлік өз алдына, ұстаздық өз алдына ғой. Нағыз ұстаз өзінің балаларының жүрегінде от жандыра білген ұстаз осы спортқа арнап өзінің ісіне осыған сол ұстаздан ешқандай бала кетпейді. Ол кезде мысалы бізде тек қана күрес болды Ерімтау ауданында. И жағдай болған асты бәрі бірдей болды. Ол кезде бай жоқ. Кейде жоқ мысалы бәрі орташа, бәрі бізді бірдей болады. И ұмтылатын балар, күреске ұтам деп талпынып, жаттығу жасап, мысалы жаттығудан кейін қалып, тағы темірмен шұғылданатын. Ол кезде витамин деген ондай жоқ қазір, мысалы спортсмендерге доступны ғой, витамин алуға болады. Оныншы класты оқып жүргенде Қазақстан біріншілігінде үшінші орын алып қалдым. Ұтылғанда да күшім жетіп тұр. Бәрі үстінде отырып алып, мұмаждап отырым. Қасымда жүгіріп жүр. Ол күресіп атқан кезде алғашқы кезде сез естімей де қаласың көп нәрсені. Сонда айқайлап жүрген мен саған айттым ғой, айттым ғой. Айттым ғой дейді. Қарағандының баласына болевойға көп отырып қойған ғой. Көп уақыт кетіп жіберіп алған мен үстінде отырып алдым. Соған кейін шыққаннан кейін айтып отқаны ғой. Мен саған айттым ғой, мен саған айттым. Көп жерде балалардың арасынан көресің өмірдегі. Кейінгі кезде 90-шы жылдарды көрдік. Көп тренерлер мынау қол жұмсап, айғайлап, шулап балаларға жоқ ондай болған жоқ ешқашан. Барлығын сабырмен, ақылмен айтып. Енді дұрысқан деген болады ғой барлығы. Бәрін сөзіне қалам. Әр адамның енді әр ұстаздың шәкірті озғаны ол ұстаздың мәртебесі, ғанибет, сондай бір адам ләззат алады ғой сондайдан. Әрмен қарайда енді өсірсем екен деген талпыныс адамға бір стимул беретін сияқты деп ойлаймын өзімше сондай әсерде болдым. Балалармен жұмыс істегеннен кейін өзіңді бала сияқты болуға тырысасың. Солай табиғат өзі солай тәрбиелейді ғой деймін біздің өзімізді. Біз оларды тәрбиелесек, олар бізді тәрбиелейді. Біз де солай жас болып көрінуге тиіспіз сияқты. Мысалы мен упражнение бірдеңеде айтамын ғой. Сонда ана ішінде бір балалар болады ғой онда. Сонда мен тексереді. А сіз өзіңіз жасай аласыз ба деп. Сосын мен бүйтіп көрсегенде оо деп қалады. Сондай нелер болады. Балалардың сенімділігін артады содан кейін. Егер өзің сондай адам болып тұрсаң, олар өзі сеніп, өзі сізді құрметтей бастайды. Әкеміз айтатын, мысалы, ең біріншіден ер жігіт болу керексің деп. Мысалы, өз-өзіне кішкене жігіт боласың, кішкене өз-өзіне қатал болу керексің деп. Өзіне талап қою керексің, мысалы, мен бұны істеуім керекпін деген, сол неге жетуім керексің дәрежеміз. Бұл кісілердің еңбегінің үлкен жемісі ол өздерінің істеп кеткен емес, бұлардың жасап кеткен жағдайлары. Өйткені бізде қазір қалада осы күреспенен волейболдан тренерлікке кенделік жоқ. Бұл тұрақтылықпен бір орында жұмыс істегеннің арқасында. Азамат қалыптастыру бір күннің жұмысы емес. Ертеңгі күні баптап, оның бойына сіңіріп әкелудің барлығы уақытпен келетін сабырлықпен байыпты қадаммен жұмыс істеу. Ол кісінің бойындағы осындай қасиет. Сондайды орындауға тырысамыз бізде. Ал енді бір күндік жетістік үшін балаларды ұрып, соғып, балағаттап, сен мынаны істеп, жетістік үшін сен салмақ қумайсың, сен ананы істемейсің, мынаны істемейсің. Ондай балалардың жолын бөгеу деген емес. Бірінші бала адам болу керек, содан кейін ол спортшы болу керек.
каждый сабақтан мен оларға айтамын міне. Сен тек қана күрес емес, сен тәрбиелі адам болусың, сен білімді болусың, сен еліңді қорғайтын азамат болу керексің сен. Үлкенді сыйлап, құрметтеп, деп ұстаздарыңды өзі солай тәрбиелейміз ғой. Тек қана күрес емес, осы адамгершілік қасиеттерді біздің қазақтың балалары тегі қазір қазақша сөйлеуге, өзінің ұлтын сыйлап, құрметтеуге bir şama ozuk sıyakta bir septiyim. Kazırma jastar var. Senin de olur. Her bir Kazak'tın үйінде қазақи тәрбие болу керек. Қазіргі заманда бізде жастар еуропалық жаққа, мына орыстар жаққа көп кетеді ғой. Бірақ мен өзім немерелеріме, бәрінің балаларына бәріне айтам енді шамам келгенше. Сендер қалай да орысша сөйлесеңдер де, ағылшынша сөйлесеңдер, шетелге барсаң да бәрібір сендердің қандарың қазақ. Сен қазақ екеніңді ұмытпа, сен орысша сөйлесең де сен қазақсың. Ты хоть как переодевайся, но ты останешься казахом. Родился казахом и уйдешь казахом. Деп орысша сөйлейтіндерге солай айтам. Негізі біздің қазақи тәрбие бірінші орында болу керек. Ал бәке жақсы, біз спортзал кеттік. Шай ішпейсің бе? Жоқ, сен бара ғой. Ауылдан 8-ші класс бітіріп, 9-ші сол жаңағы Олжыбай Батыр ауылындағы мектеп-интернатқа келіп оқыдық. Ал отағасы сол кезде 11-ші класс оқиды, соңғы класста оқитын, выпускной класста оқитын. Сол мектеп, солай танысқанбыз ғой мектептегі. Қазір сендердің тілдеріңмен айтсақ, балалық шақтағы. Содан бері біргеміз. Мен институт бітірмей, тұрмысқа шықпаймын дедім. Сосын институтын бітіріп алдым. Одан кейін сосын айттым, сен институтқа түсесің, болмайды олай. Содан ол кісі институтқа түсті. Мен мұнда жұмыс істедім. Ол кісі 4 жыл Алматыда физкультурный институт оқыды. Мен осы Ерементауда мектепте қызмет істедім, мұғалім болып математика пәнінен. Білмеймін мен қазір елім, мен сондай адаммын ба? Біздің заманымызда ол ойламайтынбыз. Алматыда не істеп жүр, ойбай, мен ондайды өткен жоқ, жаңа айттым ғой, мен көп балалы үйден өстім дедім ғой. Мен мұнда Ерементауда жұмыс істегенде менің есім дертім, сол енді бауырларым анасыз қалғасын, солар жетімді көрмесін, соларды тәртіпке шақырып, өзім мұғалім болғасын сол. Бауырларым қасымда болды. Есімден баратын әкем. Жарыстарға барады, сборларға барады. Үйде болмайды мысалы. Бізбен бірге анамыз болады. Постоянно әкем келеді командировкадан мысалы. Спортзалдан, сбордан, жарыстан. Ол кезде мысалы совет кезінде ғой. Магазиндерде апельсин деген, кәмпит деген жоқ. Біз әкеліп сол мәз боламыз соған мысалы. Сонда анамыз қарсы алатын. Ешқашан нетпейді мысалы. Ұрсып, қашан бітеді дегенде ондай болмайды. Сосын әкемізде не болатын сонда. Жарысқа мысалы бару керек, ақша жоқ, мысалы үкімет бермейді. Сонда әкеміз өз ақшасын алып, мысалы зарплата деймін, сол ақшаға анама айтпай, балалар сол жарысқа барады. Бұл кісінің қолында сонда менің қарындастарым, інілерім, өзінің сіңлілері, інілері бәрі бірге болды. Осында мына Загадзана деген мектеп бар, мына жол бойының ар жағында. Сонда біреудің үйінде квартирада тұрып, сонда 6 баланы өзі сол тәрбиелеп, оларды оқытып өсірген. Бұл кісінің де шешесі ерте қайтыс болды. Сонда сіңлілеріне көз боп соларды байқап жүру үшін сол бәрін қарамағын алып солай тәрбие жасаған адам өте енді қымбатты маған ол кісі. Осындай мен
жасаған үшін. Ұрыс керіс болғанда енді ұрыс мен дауысын мен көтерем. Бізде ата қатты ұрысқанды көтере алмайды ол. Ол кісі ақырын шығып кетеді. Мен ұрысып бірдеңе десем, ақырын маған қарайды да шығып кетеді. Сосын ол қайтып келгеннен кейін мен бір-екі күнге дейін үндемей қоямын. Ол мінезім онша емес, бірақ ата бізде сабырлы. Атаның сабырлылығы шығар сол. Бізде сондай қатты ұрыс керіс болып тұрған жоқ. Мен тек үндемей ғана ақырын басылам. Біраздан өткеннен кейін бәрі қайтадан орнына келеді. Мына егер ана кісінің қарсы тағы да бір сөз айтпасаң, одан кейін арамыз ашылып нетіп кетуі мүмкін ғой. Сондықтан үндемей құтыламыз. Үндемеген үйдей пәлеп құтылады дейді ғой. Вот сондай методика біздікі. Ол кезде материалдық жағдайды ойламаппыз да ғой. Ох. Ол кезде қазіргідей ресторан нелер жоқ. Қайыркеннің ағасының үйінде үлкен бір залы бар екен, соған төрт бұрышты қып үстел қойды. Сол свадьбамыз болды. Мынандай стол, стулья дегенді, телевизорды мечтать ететінбіз, телефонды мечтать ететінбіз. Соның бәрін өзіміз, өз еңбегімізбен таптық. Қазіргі жастарға бәрі болу керек. Болу керек, машинасы, үйі, образование, положение. Содан кейін барып үйренеміз дегенге сондай бір нелер шығады ғой. Дұрыс емес әрине. Оның бәрін өздері еңбегімен тапса, оның бәрі сол өте қасиетті деп ойлаймын. Соның қазіргі жағдайда осы жастардың әлгі айырылысып кетуі осыған байланысты ма деп ойлаймыз. Егер екеуі бірге осыны бар тау, бірге екеуі соның бәрін қол ұстасып бәрін табыс тапса, сол өздеріне өте қымбат деп есептеймін. Одан кейін айырылысу деген өте болмайтын шығар. Біздің кезімізде ондай болған жоқ. Жастарға айтатыным болсаң, сен әуелде сүйіп қосыласың. Сен екеуіңе бір-біріңе біз бір-бірімізді сыйлаймыз деп. Енді жас болғаннан кейін сүйдейсің ғой. Андай мындайға мән бермеу керек. Негізі бір-біріне төзімді. Әр адамның мінезі әртүрлі ғой. Біреу қатаң болады, біреу жұмсақ болады. Соған төзімді болу керек. Бірін-бірі тыңдай білу керек, түсіне білу керек. Түсіне білсе, бірін бірі тыңдай білсе, ол отбасы, мықты отбасы болады деп есептеймін. Менің негізім қазақи тәрбие болу керек. Ер балаларда ұлттық намыс болу керек, қыз балаларда қазақи енді қыз баланың тәрбиесі болу керек. Мен солай есептеймін. Жастарға мен айтарым, өзі тіліңді құрметте, отаныңды сүй, халқыңды сыйла, білімді бол, білікті бол. Азамат бол деймін, еліңді сүйетін азамат бол деп айтар едім. Адамдармен сыйластып, оларды құрметтеп, оларға көңіліңді бөліп, жағдайларын жасасаң, оған көмектесің, жыртығын жамасуға көмектесің деп, солай деп ойлаймын енді. Өзің-өзің довольный болмай, өзің-өзіңе. Ана жан-жағыңа қарап, жолдасың болсын, ағайын туыс болсын, жай адам болсын, соларға көмегіңді берсең, ол да бір үлкен қасиет деп ойлаймын біздің жасымызға. Келесі ұрпаққа да болды өнеге үлгі деп есептеймін.